Сәлем, достар! Бүгін Хит Бала Фэмили бағдарламасында мен Абилова Мерей, және де менің інім... Жантөре. Жантөре. Сұрақ, жауап. Бала тәрбиесімен үйде кім айналысады? Бала тәрбиесімен осы Жантөре менің дешем, Таразы деше дейді, сол кісі айналысады, яғни оның үш баласы бар, мен үш братишкам, сол кісі. Енді үйде отырғаннан кейін сол кісі айналысады. Бала тәрбиесіндегі басты үш қағида. Бірінші қағида ол, ойлайым түрті, балаға жеткілікті махаббат бере алу керек деп. Яғни бала махаббатты сезіне алу керек ата-анасынан. Екіншіден баланың өзін жеке ойын қалыптастыру керек деп ойлаймын. Соған ата-ана күш салу керек. Үшіншіден бала тұйық болып өспес үшін көптеген андай енді бір 3-4 ой. Үшінші, екінші класс болған кезде көптеген кружоктарға берген дұрыс деп ойлаймын. Мен ата-анам өзі солай жасады. Сондай жерлерге барып өскен бала адамдармен тіл табысып алады деп ойлаймын. Және де болашақта күшті адам болып шығады. Ініңізге қаншалықты уақыт бөлесіз? Көп бөле аламын деп айтпаймын, шынына керек. Андай бай-бай жүрем, көбінесе үйде болмаймын, сабақта боламын, там жұмыстармен жүрем. Еще бұлар садикте болады кешке дейін. Көрсем түнде ғана, кешке ғана көрем. Бірақ тұрсам там воскресенье күндері қыдырды бір жаққа апаруға. Солай. Баланың дамуына ойыншықтың әсері бар ма? Иә, бар деп ойлаймын. Ну, ойыншықты ұстап, кішкентай бала ұстап, солай көріп дамиды ғой, солай. Бар. Ойыншықтарды қай жерден сатып аласыз? Асылым, оны қарамаймын, типа, бай, арзан, қымбат деп. Мамасы, кажется, базардан сондай жерлерден алады. Ойыншықтың сапасына қарайсыз ба, әлде ақшасына ма? Сапасына ойнайды-ау деген ойыншықты аламын, ол типа сынбайдым, сынбайыма деген сапасына қарап. Әйтпесе, бұлар бірінші күн алып келсе, бірінші күн сынып тастайды. Ойыншықтың сапасын қалай тексеруге болады? Сапасы, көбінесе сапасы бағасына байланысты болады деп ойлаймын. Онда қаншалықты бағасы көбірек болған сайын сапасы да жақсы деп ойлаймын. Сосын жақсы фирмадан қарап аласың. Балалық шақтан есте қалған ойыншығыңыз? Кукла Барби шар. Соны көп ойнайтынбыз. Аружан, Еркеназ үшеміз прям үй соғып, киімдерін тігіп, кәнди. Жақсы көретін Барби кукланы. Бірге ойнайық. Алекс есімді кейіпкер қай мультфильмде бар? Алекс. Білесің бе? Мен білем. Білмейді ол Мадагаскар ма? Екі үй жануарын сөйлеткен қазақша мультфильм. Білмейсің бе? Ойлан қойын. Қошқар мен теке бе? Слайм деген не үшін керек? Слайм деген не? Пастелин. Пастелин? Несесің он? Ойнайды. Спайдермен жасайды, кубка болып жасайды. Босқор жасайды. Біледі екен. Вайнер деген кім? Вайнер деген кім? Инстаграмда вайнер деген кім? Білмейсің бе? Вайнер деген мен коллегаларым десе. Видео түсіретін сондай адамдар ғой. Блогер вайнер. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Так, білмейсің бе? Алында көрдік қой біз. Бұл Семейка Крутс. Мен жақсы көрім. Біз алында көріп едік қой, помнишь? Иә. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Так. Білесің бе? Мадагаскар ма? Мадагаскар ма? Кім білмейтін бәрі біледі? Бала тілі бал. Жантөренің сүйікті тағамы? Манты или плов? Екен бірі. Менің атамағым лапса. Жантөренің сүйікті ойыншығы? Спайдермен деп ойлаймын. Спайдермен. Жантөренің сүйікті мультфильмі? Губка Боб, пас, лошар. Губка Боб. Жантөренің сүйікті ертегісі? Ертегі тыңдаймын, шығар.
Білмеймін. Бастырлан турау. Жан төренің сүйікті түсі. Түсі... Көкшар. Қызыл. Жан төренің ең тәтті сөзі. Білмеймін. Жан төренің үйдегі жақын досы. Досы? Үйдегі? Нұрислам. Досым жоқ. Жан төренің көп тыңдайтын әні. Көп ән тыңдайды ол. Анау королева деген. Виски, кола деген сондайды. Они меня отпускай, я твоя, не ты моя. Друг пей, амника, оставлю нас упускай. Жан төренің ең көп айтатын сөзі. Мама, я, мама шар. Мама, деп айтам. Папа, деп айтам. Мама, деп. Жан төре бос уақытын қалай өткізеді. Мучу көріп, телефон көп шығайды. Жатам дөзікке. Апаның сөпкасын ұстайым отыр. Сосын... Дүмек тапады, мен отырам. Мучу көріп. Менің отбасым. Қазір біз менің отбасым атты сурет салатын боламыз. Ендеше кеттік. Менің отбасымды айтатын болсақ, біз өте үлкен отбасымыз, яғни менің 5 бауырым бар. Оны білейім қазынаға барлығын қалай салам. Мынау, мен саған суретім. Мұндай біздің менің бауырларым, яғни 4 қыз, 1 ұл, мама, папа. Ал мына жақта үшеуі менің ағамның балалары, үшеуі мен әпкемнің балалары бар, 4 баласы. Бірақ оның бәрін сасам қазір ұшынақ көп, жынаған құмырсқа өкітеді. И мынау типа үй, бізде таразда үй бар. Все. Яқта адамдар бар көп. Олар... Кім бұлар? Үй салып жатыр. Үй салып жатыр? Да. Маман жоқ қап, яқтан папан маман. Ну, мен... Ну, Нұрсам.
Ну, демок, мынау сен, мынау папа, ну, ну, папа, ну, мама, ну, папа. Все. Мама, папа, сын, бауырларын салып, ты был дома, отец, саған бес. Пайдалы кеңес. Негізі айтып жатырмын, мен көп балалы отбасынан шыққанмын, және де өте қатты қуанамын сондай отбасынан шыққаным, өйткені ағам да бар, құдай шүкір әпкем де бар, және де арамыздағы қазіргі ондай связь күшті да, и всегда поддерживать етеміз бір-бірімізді. Әпкемен даже егі сияқты өстім, подруга сияқты өсесің. Вообще күшті ғой. Ағасы бардың, жағасы бардың, ісі бардың, тынысы бар дейді, сондықтан да қуанамын осылай. Ағанылерім, братишкаларым болғанна, сіздерде, егерде сіздің де отбасыңызда осындай бауырларыңыз көп болса, бағалаңыздар, бірге көп уақыт өткізіңіздер, кейін енді қыздың несі кету ғой, сол кезде сағынып жүрмеңіздер, арын сағынып жүр, осыл секілді. Вот, соны айтқым келеді. Сіздермен бірге болған мен Абилова Мерей, және де менің братишкам Жантөре. Барықтарыңызға, пока!